Рухты улайтын туралы үш нәрсе туралы сөйлессек. Қазір алдымен біз Ишайя пайғамбардың 11-ші тарауын ашсақ. Ишайя пайғамбардың 11-ші тарауы. 11-ші тарау Ишайя пайғамбар. Таптыңыздар ма? Кесілген ағаштың түбірі мен тамырларынан жас өркен өсіп шығады. Сол сияқты Есей ұлы Дәуіттің патшалық биліктен айырылған әулетінен шығатын бір ұрпақ күндердің күнінде қайтадан патшалық құрады. Осы патшаға жаратқан иенің рухы қонып, оған даналық пен парасат, ақыл кеңес пен құдірет, білімділік және жаратқан иені терең қастерлеуді тартады. Өзі жаратқан иеге мойынсынып, оны терең қастерлеуден қуаныш табады. Патша тек көрген сырт пішінге, ұзын құлақтан естігеніне ғана сүйеніп үкім шығармайды. Қайта жарыларға әділдік пен төрелік айтып, жердің жапа шеккендерінің заңды мүдделерін қорғайды. Оның аузынан шыққан үкімдер осы дүниеге дүре соққан таяқ сияқты айтқан әмірлерімен зұлымдардың көздерін құртады. Патша әділдік пен билік жүргізіп, ақиқат пен адалдықты берік ұстануға белін бекем буады. Аумин. Енді сіздер ойланып отқан шығарсыздар, қандай үш нәрсе ол бізді уландырады деп, иә? Негізінде Израиль халқының осы келуде де үш қақпа болған, иә? Үш маңызды қақпа болған. Шығыс қақпасы, батыс қақпасы және орталық қақпа болған, иә? Сол сияқты біздің де өмірімізде үш нәрсе бар. Ол бізді жарылқайды, болмаса бізді уландырады. Ол нәрсе не? Ауыз, құлақ, көз. Иә? Неге? Өйткені біз аузымызбен кейде біз дұрыс емес адамдар айыптап қоямыз, басқадан естейміз, содан кейін біз не істейміз? Арамданамыз. Ол рухты улайды екен. Яғни, кітапта нақыл сөздер 18-ші тарауда айтылған, иә? 18-ші тарау 24-ші аят. А, 20-ші аят, иә? Тілінің жемісімен адам қарнын тойдырар, сөзінің өнімімен жанын тойдырар. Тілде өмір мен өлімнің билігі болар. Сөзге үйір, соның жемісін татар дейді. Қалай біз аузымызбен күнә жасап қоямыз? Әртүрлі жағдайлармен. Кейбір уақытта тіліміз, Жақыптың хатында айтылған, тіл бағынуға көнбейтін жаман нәрсе деп. Тіпті ол тозақтың отынан тұтанады дейді. Біз тілімізбен не өмір береміз, не өлім береміз. Өйткені тілде өмір мен өлімнің билігі бар екен. Және де Жақыптың қат айтады, бір мезгілде тұщы су мен ащы судың бірдей шығуы мүмкін бе дейді. Бір бұлақтан тұщы су мен ащы судың шыққанын көрдіңіздер ме? Болмаса тұщы су, бірнесе ащы су шығады. Сол сияқты дейді, кейде біз тілімізбен жаратқан иені мадақтаймыз да, а бірақ қасымызда отырған бауырымызды ғайбаттаймыз. Қалай біз ғайбаттауымыз мүмкін? Қалай біз айыптауымыз мүмкін? Әртүрлі жағдайлармен. Тіпті бір кездері біз даже, мысалы деген біреулер айтады, сен естідің бе? Сен естідің бе деген нәрсе басталады. Содан кейін, а, иә. Не айтпақшысың? Содан кейін ол не істейді? Ол ақырындап, мысал деген, сен естідің ба дейді, арман келетті маған деген біреу туралы айтады. Одан кейін ол қауымға келген кезде менің қабағым түйіліп тұрады ана адамға қарап. Өйткені мен арманның әңгімесінен не? Өзім сол көзқарасты алып алдым. Сол себептен мен оған деген сөйтіп былай қараймын.
Ол адам өте жақсы болса да, ол адам пол жуып жүрсе де, ол адам деген жағы мына жерде деген жарылқауды не істеп атса да, оннан бір бөлікті беріп атса да, сіздің көзқарасыңыз өзгермейді. Неге? Өйткені сіз тыңдадыңыз, и сол көзқарасты қойып алдыңыз. Сол себептен де не істейді? Ол нәрсе не істеді? Ол рухты арамдады, улайды. Рух уланғаннан кейін біз Бізді өзім қысылдан кейін ұлы нәрселер шығара бастаймыз. Солай ғой. Екінші нәрсе, ол біздің құлағымыз. Мына жерде қарасаңыздар, Иса не деп айтады? Иса туралы не деп айтылған? Ол естігеніне қарап, үкім шығармайды дейді. Естігеніне қарап. Көп жағдайда біз не істейміз? Бірна кітапта нақыл сөздерде айтылған, ести сала сеніп қалған адам ақмақ деген. Көп жағдайда мәселе, мысалы, көп бағушылардың ортасында да, кейде нелердің ортасында біз бір жақты ғана естейміз де, содан кейін сол бір жаққа байланысты шешім қабылдаймыз. Содан кейін көзқарасымыз да солай болады. Сондықтан да кейбір уақытта біздің рухымыз құлағымыз арқылы да арамданады екен. Кітапта Иса айтады, Иса иеміз айтады, құлағы барлар жақсылап тыңдап алсын деп айтып атады, е? Болмаса құлақтарына мұқият салып алыңдар дейді. Неге? Өйткені құлағымыз біздің арамдануы мүмкін. Егер құлағымызды біз Құдайдың сөзін естімейтін болса, Құдайдың сөзін біздің құлағымызға салмайтын болсақ, тыңдамайтын болсақ, онда бізден басқа нәрсе шыға бастайды. Өйткені не деп айтады? Иса айтады, көңілің неге толса, аузын соны сөйлейді дейді. Біздің көңіліміз неге толса, егер мен көңілім қазір футболға толса, футбол туралы сөйлей бастаймын. Көңілім сериалға толса, сериал туралы сөйлей бастаймын. Көңілім егер жаманшылыққа толатын болса, жаманшылық туралы сөйлей бастаймын. Кешір алмаушылыққа толы болса, кешір алмаушылық туралы сөйлей бастаймын. Бәрібір сіздер менің әңгімемнің ортасынан әйтеуір бір кешір алмаушылық туралы естіп қаласыздар. Солай ғой. Өйткені көңілін неге толса, аузын соны сөйлейді. Сондықтан да құлақтарына әрдайым абай болыңдар дейді. Не естігендеріне көңіл бөліңдер дейді. Иса айтады, сыртына қарап шешім қабылдамаңдар дейді. Сыртына қарап, сырт бейнеге қарап. Бұл үшінші нәрсе, көз. Біз кейбір уақытта адамдар туралы сыртына қараймыз да, ай, осы адам осындай ғой деп пайымдап қоямыз да. Танымасақ та. Болмаса, жағындай, көзімізбен біз сол адамды көресің де, ой, мынау деген өспейді, мынау ешқашанда рухани да өспейді деп, өзінің ішкі дүниеңде тұрсайсың. Ішкі дүниемізде біз айыптап қоямыз. А Құдайдың сөзінде не деп айтады? Сен кімсің Құдайдың адамын айыптауға? Құдайдың өзі оны ақтайды дейді. Біздің ешқандай да қақымыз жоқ біреуді айыптауға. Біреуді айыптап сынауға ешқандай да қақымыз жоқ. Және сондықтан да кейбір уақытта біздің жестарымыздың өзі, жест дейді ғой мына, әрекеттеріміздің өзі алып келуі мүмкін айыптауға. Қалай? Мысалы, сіз біреу тыңдап отырасыз, бірақ қайта-қайта сағатқа қарай бересіз. Ол нәрсе не? Ішім пысып кетті. Сен көп сөйлеп кетті маған. Болмаса, сіз есіне бересіз. Болмаса, басқа бір нәрсе. Осы жес арқылы не істейміз? Біз адамды төмендетеміз. Мен жақсымын, ал сен жамансың. Мен сенің қарағанда жақсырақпын деп. Сондықтан да көзбен де біз күнә жасайды екенбіз. Енді мысалы, бұл көзбен күнәнің несі көп қой, бірақ мен бүгін осы жағына тоқталғым келеді. Мысалы, біз сырт бейнесіне қарап шешпеуіміз керек. Өйткені білмейсіз сіз ертең ол адамның қандай болып шығатынын. Мен жаңа бүгін балаларға айтып отырмын ғой, мысалы, ертең олар деген сондай апостолдар болып шығады, сондай елшілер болып шығады, Құдай деген сондай керемет іс жасайтын болады. Біз кейбір уақытта деген бәріміз армандаймыз, мә, Джойс Майердің бір қолын ұстасам, болмаса жағы бір
kimnin kolun ustasam bir barıp amandasıp bolmasa solar kese soların kasına barıp topırlap suretke tüsüp alamız e? Sol Joyce Meyer'lar solar narsenin bäri sizde ortalarınızda otursuzlar. Kuday sizlerdi köteretin boladı. Tek kana bizge ne isteu kerek? Osu üç narsege nazarımızda audaruumuz kerek. Aytkan sözümüzge, естіген әңгімемізге және көрген нәрсемізге. Сыртынан қарап тоң пішпеу керек. Қазақ дейді ғой, сыртынан қарап тоң пішпеңдер дейді. Ой, осы Құдайдың адамы. Құдай оны көтереді. Құдайдың керемет нәрсесі бар осы. Сондықтан да және Құдайдың сөзі не деп айтады? Жағы, Ишайя пайғамбардың несіне болған кезде ол көзбен көргенімен не жасамайды. Мысалы, біз ораза ұстаймыз, мінәжат етеміз. Неге кейбір уақытта біз жауап ала алмаймыз? Мына жерде Ишайя 58:6-да не деп айтылған? Жоқ, маған ұнайтын ораза мынадай. Зұлымдықпен бұғауланғандардың кісендерін үзіп, құлдықтың шынжырларын шешу және зорлық көріп жатқандарды азат етіп, езгі атаулыны жойып, жоқ қылу. Сондай ақ аштармен нанынды бөлісіп, қаңғырған кедейлерді үйіне кіргіз, киімге мұқтаждарға тап болсаң киіндір, өзге пенделерге қол ұшын беруден бас тартпа. Сонда саған кенеттен таң ұшқыладай нұр төгіліп, тез сауығатын боласың. Әділдігін алдынан бастап жаратқан енің салтанатты ұлдығы сені артынан қорғап жүреді дейді. Сол кезде оны шақырасын, және жаратқан ие жауап береді. Көмек сұрап жалбарынғанда, ол саған жар боламын деп, сені жігерлендіреді дейді. Аумин. Ең бірінші біздің ішкі дүниеміздегі мәселелерді шешуіміз керек. Сол мәселелерді бұғауланғандардың кісендерін үзіп дейді. Бұғауланған нәрсе не? Біздің кешіре алмаушылығымыз, біздің айыптауымыз. Біздің кейбір әрекеттеріміз, ол нәрселердің бәрінің дейді, кісенің үзіндер дейді. Түсіністер ме? Көзбен айыптауымыз, көзбен көріп, мысалы, көзбен көріп, кейбір уақытта біз дұрыс емес шешімдер қабылдауымыз мүмкін. Сол себептен де, мұны айтып тұр, бұғауланғандардың құлдықтың шынжырларын шешу дейді, де? Құлдықтың біз құлдық құл емеспіз, біз Иса Масіхте. Иса бізді азат еткен. Азатпыз, е? Сол себептен де осы үш нәрсе біздің өмірімізде рухымызға зиянын тигізеді екен. Мен де мысалы өзімді мойындаймын, кейбір уақытта тіліммен көп күнә жасап қоямын. Тілмен күнә жасамайтын адам өзінің денесін тұтастай меңгеретін адам дейді ғой. Я тілмен күнә жасап қоямын. Кейде сол болмайтын айтуға тиісті емес әңгімелерді естисің, аузыңнан шығып кетеді мысалы. Сондықтан да тіліміз үшін біз Құдайдың алдына келіп кешірім сұрауымыз керек екен. Біздің тіліміз өмір беретін тіл. Жарылқайтын тіл. Жарылқауымыз керек екен. Кейде балаларымызға айтып қаламыз, осы сен адам болмайсың осы деп. Отырасың да қоясың, бүйтесің де сүйтесің деп. Бірақ біз олардың болашағы туралы олай болжай алмаймыз. Құдай өзі шешеді. Мен де өмірімде әкем деген, сен адам болмайсың. Тіпті менің үйленіп балашағалы болуыма күмәнданған достарым да болған. Бірақ Құдай өзі өзгертті ғой. Өйткені оның бізге арналған керемет жоспары бар. Біздің аузымыз не үшін жаратылған? А? Мадақтау үшін. Құдайды мадақтау үшін. Еврейлерге арналған хат 13-ші тарау. Мәмін көзім. 15-ші аят, е? Сонымен Мәсіх арқылы Құдайды үнемі мадақтап сый тартуымызды ұсынайық. Оның жаратқан ие деген атағын аузымен де мойындап,
дәріптеуіміз біздің Тәңіріге арналған құрбандығымыз болады дейді. Амин. Жаратқан ие деп атағын ауызбен де мойындап дәріптеуіміз дейді. Яғни біз біздің аузымыз басқа біреуді жамандауға жаралған жоқ, біздің тіліміз басқа біреуді айыптауға жаралған жоқ, біздің аузымыз Құдайды мадақтау үшін жаратылды. Сонда да Құдайды мадақтаған кезіңізде Құдайдың жоспары сіздің өміріңізде орындалады. Амин. Құдайды мадақтауымыз керек. Мен өзім байқадым, кейбір көңіл күйім түсіп, не істеген кезде Құдайды мадақтай бастасаң, жүрегіне қайтадан қуаныш келеді, тыныштық келеді, иә? И содан кейін уже бір не пайда болады, бір күш пайда болады. Жаман нәрсенің бәрі қашып кетеді, дұрыс айтасың. Неге? Өйткені ол лайықты мадақтауға, иә? Құдай әкеміз лайықты мадақтау. Көзіміз не істеу керек? Көзімізді не дейді? Еврейлерге арналған хат 12-ші тарау. Мына жерде назар туралы айтылған, а бірақ негізінде көздерінде деп айтқанда. 2-ші аят. Басқа жаққа мойын бұрмай, бар назарымызды Исаға аударайық. Бастапқыда сенім жолын салған ол бізді сеніміміз арқылы Құдай белгілеген мақсатымызға жеткізеді де. İsa өзін күтіп тұрған зор қуаныш үшін айқышқа шегеленудің қорлығын елемей, соған төзді дейді. Бар назарымызды Исаға аударайық. Кітапта айтады, біз кім Иса Масіхте болса, сол жаңа жаратылыс. Біз оған енді тәнмен қарамаймыз, біз рухпен қараймыз. Ал рухпен болған кезде, Құдай оның өмірінде жұмыс жасап жатыр. Паул қат жазған кезде әр қашанда айтады да, сендер туралы осылай ойлағаным дұрыс дейді. Әрі сендер оған жеткен жоқсыңдар дейді, бірақ мен сендер туралы осылай ойлағаным дұрыс дейді. Еврейлерге арналған қат 5-ші тарауды қарайық. Соңғы аяттарды. 11-ші аятта не? Бұл тақырып туралы тағы бірталай нәрселерді айтқанымыз жөн болар еді, бірақ оларды түсіндіру қиын. Өйткені сендер зейін қойып тыңдамайтын болдыңдар дейді. Зейін қойып тыңдамайтын болдыңдар дейді. Яғни Құдайдың сөзі уағыз болсын, басқа нәрсе болсын, кей кітапты оқыған кезде де біз оған зейін қоюымыз керек екен. Тыңдап, иә? Зейін қойып тыңдамайтын болдың. Тіпті дейді, кейбіреулерін дейді, Мәсіхтің тура жолына түскеннен бері кездерінде ескерсек, өзгелерге тәлім берулерін орынды болар еді дейді. Керісінде сендер әлі де Құдайдың хабарындағы ең бастапқы қарапайым тәлімді басқа біреуден үйренуге мұқтажсыңдар. Өздеріне қатты тағамның орнына әлі де жай жұтатын сүт керек. Сүтпен тамақтанатындар Құдай алдында ақталу туралы хабарын әлі де ұқпайды, не дұрыс қолдана да алмайды. Олар рухани сәбилер дейді. Тек рухани кемеліне келгендер ғана қатты тағамдарды жей алады. Байыппен ойлауға дағдыланғандықтан олар жақсы мен жаманды айыра біледі дейді. Бізге кемелді болатын уақыт келді. Кейбір ол кішкентай балалар арқашында айта береді. Маған анау керек, мынау керек, та-та-та. Израил халқы не үшін уәделі жерге кіре алмай қалды? А? Күңкілдеді. Сенім арта алмады. А? Иә, жалбыз сете берді. Израил халқы сәбиден шыға алмай қалды да. Сәбилік не? Маған бер, манна жоқ, ет жоқ. Маған бер, маған бер. Мұса сен кінәлісің.
Biz dizigen sol yerden sen alıp çıkmağan kезде biz qadir o yerde qiyar jeb oturatın edik. Biz o yerde bitip oturatın edik. Sen gınalısın Musa. Sen gınalısın Aron. Sen gınalısın. Sol sebepten de Kuday aytat. Jarayt. Olar tipti 14-nji tarauda ruhlarды sanauda tipti neden kelgen 10 adam degen qanchalıkta milyon adamga degen jaman xabar taratkan sonchalık, ya? Olar tünü boyu jıladı deydi. Oy vay, bizde degen öldüretin boldı, öldüretin boldı dep. A Halep pen ne Yeshua ne dep aytti? Biz olar tamakka jek koyamız deydi, tamakka. Bizim köz qarasımız qanday? Biz jenimpaz köz qaraspen çıkamız ba? Älde jenilip qalğan köz qaraspen çıkamız ba? Eger biz birewdi ayıptap jürebetin bolsaq, eger biz birew közümizben, tilimizben, ja qulağımızben künan jasay beretin bolsaq, onda biz är qaşanda jenilistin közünmen çıkamız. Davud Galiyatqa qarşı çıkkan kезде, ol Galiyatı körgen joq. Ol Kudaydı kördi. Sonduktan da ol her kaşında Kuday turalgan aytti. Eğer kararsanızlar, oksanızlar, ol Kuday turalı 5-6 ret aytti ana jerde. Al Saul Galiyatı körgen kезде ne dep aytti? Sol yerdegi Saulun kasındagı askerlerinin bäri aytti. Galiyat jene almaytın jau dedi. Bär korktu, bär dirildedi. Galiyat turalı ayta berdi, ayta berdi. Айта берді. 40 күн айтты. Ал Дәуіт кеңгезе ол айтты. Менің Құдайыммен бірге мен сені қазір тоңқалана сырам деді. Мен жинем сені қазір. Сонда да біздің аузымыз нені жариялайды, біз соны аламыз. Амин. Өйткені біздің Құдайымыз бізбен бірге, біздің қасымызда. Біздің көзіміз неге назарын түсіреді? Biz son arsiyeni kör alamız. Ütkene kiyektapta tağda kalostarın alın katıdı. Nazarlarında osu dünyalık narsiyeye yemes deydi. Köktege audarındar deydi. Biz sojaktan yemiz İsa Masık'tın keluğun kütüp oturmuz deydi. Kulağımız ne nes deydi? Kutaydın sözünde aytat, kulağı barlar jaxsılap tındap alsın deydi. Bizim ruhani kulağımız aşık bolu kerek. Onun sözlerini estuge. Bizim başka bizim kibir uakta kulaqtarımız başka narsege aşık bolup ketedi da, ösekke, başka narsege, ayıptauğa. Bırak Kuday aytat, sendердің kulaqtarın menin sözüme aşık bolsun dedi. Menin sözümdi içlerine salıp alınlar dedi. Ja men balalarga da aytıp atırım go, eger Kudaydın sözün tındap, onu jüreklerine salıp koysandar, künä jasamauım üçin sağan karşı senin sözlerinde jüreğime salıp koydum dedi. Davud aytadı. Yani Kudaydın sözün tındap, Kudaydın sözün jüreğimizge salayık. Jäne de bizdin jağı İsrail halkı sıyaqtı bolmau üçin bizge ösetin uaqt keldi. Kemeldi bola bastaytın uaqt keldi. Biz jaqsı men jamandı ayıratın uaqt keldi. Өйткені кемелдер ғана жақсы мен жаманды айыра алады дейді. Амин. Келі Құдайдың сөзін оқиық, Құдайдың сөзін тыңдайық, Құдайдың сөзіне орын берейік. Сол арқылы біздің жүректерімізде Исаға ұқсайтын нелер көріне бастайды. Біз Исаға ұқсайтынымыз қайдан білеміз? Biz İsa сияқты сөйлей бастаған кезде. Ал İsa қалай сөйледі? İsa'ға ұқсайтынымызды қайдан білеміз? Біз İsa сияқты әрекет жасаған кезде. İsa қалай әрекет жасады? Біз İsa'ға ұқсайтынымызды қайдан білеміз? Біз İsa сияқты тыңдай бастағанда. Сол кезде біз өмірімізде İsa'nın bilinesini bariken göre bastayımız.
Amin. Сонтан да Кудайдын алдына кеп биз жүрөктөрүбүздү ашайык. Эгер кандай да бир аузубуз менен, тилибиз менен жагы, кулагыбыз менен, көзүбүз менен кандай да бир күнө жасаган болсок, мен билмейм азыр биздин ички дүйнөбүздө эмне бар экендигин. Мен билмейм. Бирок Кудай билет. Биз оган ашык болайык. Мисалы, Дәүт пайгамбардын жагы ананы бүйт тасташы, сүйт тасташы деген нелерин оккан кезде төбө шашын тик турады го, э? Бирок ол неге? Өйткөн ол Кудайга ашык болду. Кудайга ашык болгондуктан да анын жүрөгүндө бирөө тууралуу кек башка ойлор болгон жок да. Тыпта Абисаломду өлтүрүп тастаган кезде ол деген күнү бою жылады. Эй, баласы оған қарсы шығып отыр, ол жылады. Абисаломым деп. Саул өлген кезде ол қалай жылады? 20 жыл, 30 жыл оны қудалаған Саул өлген кезде ол қалай жылады? Неге? Өйткені жүрегі азат болды. Айыптаудан, басқа нәрседен, кешіре алмаушылықтан. Біз жауымыз үшін жылай аламыз ба? Яғни осы нәрсе біз жүрегімізді Құдайға ашқан кезде біз сондай азат болатын боламыз. Әке, біз сен алдына келеміз, әке, мадақтаймыз, сен кел қасиет.